Келес ауданында суды қажет етпейтін қара қарбыз пісіп жетілді. Бұл тәжірибені ғалым Бердияр Қалымбетов бірлесі ауылдық округінде жүзеге асырып отыр. Қарбыздың дәні көрші Өзбекстан Республикасы Самарқан облысы Жанбай ауданынан әкелінген. Аталған егіннің қарбыздың ерекшелігі тұқым ерте көктемде ылғалда егіліп, сол сәттен пісіп жетілгенше су ішпейді. Ел арасында шөл қарбыз атанған бақша дақылының ерекшелігі. Ауданның суару мүмкіншілігі болмаған жерлерде егін шаруашылығын тиімді пайдалануға оң ықпал етеді. Салмағы көп, кейбірі тіпті 20 келіге дейін тартады. Ыстыққа да, суыққа да төзімді, қысқа сақтауға да болады. Алдағы уақытта ғалым аталған тәжірибені басқа да ауданның диқандарына үйретіп, егістік алқабын кеңейтуді көздеп отыр.